Всем привет! Бүгін біз барлығы жақсы көретін Цезарь салатын жасаймыз. Интернетте, ютубта сол салатын рецепті прям толып тұр. Мен бүгін өз вариантымды ұсынамын. Міндетті түрде істеп көріңіздер. Бұл жерде міндетті пісу керек. Бұл нан, сосын біздің курицамыз. Нанды пісіру үшін осылай бөліктерге бөліп аламыз. Содан кейін оны духовкаға жібергенде ол кішкене қатты болса болды, қатты жұмсақ болмау керек, сосын қатты күйіп кетпеу керек, соны қадағалаңыздар. Осылай дайын нанды духовкаға салып аламыз. Мен қазір оның үстіне майды себемін, сосын приправа қосамыз дәмін келтіру үшін. Мендегі приправа бұл орегано деп аталады, соны үстіне осылай сеуіп жіберсеңіздер болады. Енді нанымыз дайын болам дегенше, біз филені осы майға қуырып аламыз. Филені қараңыздар, осылай жұқа етіп турадым. Бұл жерде тек қана 6 штук осындай филе кетті менде. Оны да приправамен істесеңіздер, дәмін кішкене болсын келтіреді. Енді дайын болған нанды ең бірінші салат жасайтын тарелкамызға саламыз. Нан көрдіңіздер ма? Қатты күйіп кеткенде жоқ, қатты жұмсақта емес. Осындай қытырлақ болып шығу керек, сухарики сияқты. Енді осы нанның үстіне черриімізді тураймыз. Мендегі черри бұл үлкен болғандықтан мен оны 4-ке бөлдім. Кішкентай болса 2-ге бөлсеңіздер жетеді. Мені қараңыздар, тек қана 2 черри қолдандым, 8 бөлікке бөлінді, соның өзі жетеді. Енді осы черридің үстіне перепелиное яйцомызды қосамыз. Тек 2 штук кетті менде. Перепелиное жұмыртқаны қайнаған суда 5 минут ұстап тұру керекпіз. Мен 2 минут істеп қарадым, бірақ ол піспей қалды. Енді соусымызды істейміз. Ол үшін майонезге уақтап чеснокты тураймыз. Сосын күштетіп оны араластырамыз. Қараңыздар, мен чесногым үлкен болғасын, осылай уақталды. Ал кішкентай болса 2 штук чеснок қолданыңыздар міндетті түрде. Потому что самый главный секрет бұл чеснок. Мен бұрын мүлдем чеснок қоспайтын едім. Осы жолы прям идеальный шықты, прям күшті шықты. Кішкене 20 граммдай сырымызды қосамыз, теркадан өткен. Содан кейін майды қосып, тағы араластырамыз. Мендегі май 1 столовый ложка қоссаңыздар жетеді. Енді осының барлығын араластырып болғаннан кейін, біріккеннен кейін, мына салат жапырақтарын күштетіп араластырамыз. Қолмен де араластыруға болады, сонда барлық жеріне тиіп, күшті араласады. Енді осыны дайын салаттың үстіне саламыз. Мына біздің салат дайын тұр ғой, асты, основасы. Осы жапырақтарды енді үстіне саламыз. Қараңыздар, менде өте көп болып кетті, сондықтан мен 1-2-ін алып тастадым. Тоже сіздерде көлеміне қараңыздар, тарелкаңыздан асып, ана жұмыртқан, помидорын бәрін жауып тастамасын, әдемі емес болып тұрады әйтпесе. Осылай мені жартылай көрінетіндей етіп қойып қоямыз. Сосын үстіне теркадан өткізілген сырымызды қосамыз. Осымен болды, дайын. Дәмін көреміз қазір. Осы салатты тарелкасымен жеп қойғым келіп тұр. Мына салаттың ішінде чесноктың дәмі прямо күшті шығып тұр. Сіздер вообще цезарға чеснок қосасыздар ма? Міндетті түрде дайындап көріңіздер.